Алматылықтардың Алғабас ықшамауданда салынған қол жетімді баспанаға қолдары әрең жеткенде үйлері ыстық сусыз қалды. Судың жоқтығын былай қойғанда бірнеше жылдап кезекте тұрып алған баспанамыз мүлдем сапасыз деп мұңдарын шақты. Қолданысқа берілгеніне бір жыл толмаған бұл үйлер Алатау ауданында баспаналары қызылсыздыққа түскен тұрғындарға берілген. Бұрынғы мекеніміз арманға айналды деген олар шатыры тесік, қабырғасы опырылған, сапасы сын көтермейтін үйде енді ыстық суда жоқ дейді. Салтанат түрде пәтер кілттерін табыстаған әкімдіктің баспанасында олқылықтар жетерлік дейді тұрғындар. Соны жөндеңіздер деп айтсақ, жоқ, біздер жөндемейміз, оны застройщиктер жөндейді дейді. Застройщиктерге звондасақ, трубкаларын алмай, күздікте былтыр бір келді, 31 шақырғанда, содан кейін не әкім келген жоқ, не ешкім келген жоқ. Ешқандай КСК бізге жауап бермейді, ал ыстық суымыз нысып жоқ. 15-ші жаңаға сәуірде отоплениені сөндірді, содан бастап ыстық судың орнына жаңа суық су өтіп жатыр. Алматы тұрғын үй серіктестігінің мамандары халықтың ыстық су жоқ деп шулауы бекер дейді. Олардың айтуынша тұрғындар ұзақ уақыт суды ағызып қойса, құбырдан ыстық су келеді екен. Тұрғындар қолданған сайын ыстық су ар жақтан келеді трубадан. Өйткені сіздің қазір мына үйдің ішіндегі жүйеде су толып тұр, ол салқындап қалды. Оны төкпейінше, қолданбайынша орнына ыстық су кірмейді. Қисынға қайшы мұндай уәжге тұрғындар көне қоймады, себебі суды қаншалықты көп тұтынсақ, соншалықты коммуналдық төлемде көп болады дейді. Ал халықты сабырға шақырған әкімдік өкілдері бар кінәні құрылыс компаниясына жабуға тырысты. Жылу жүйесі мекемесін шақыртып, және де басқа да тиісті мекемелерменен мынау тапсырыс беруші мекеме, үйді салушы және үйді салған мердігерлік компаниялардың бәрін жинап, тұрғындардың алдына осы аптаның көлемінде аудан әкімшілігі тарапынан жиналыс ұйымдастырылады деп айталам. Балалардың ойын алаңы атымен жоқ, жолдар төселмеген, қабырғалар құлап, ыстық сусыз қалған тұрғындар бұл қолайсыздық қашанға дейін жалғасады деп күйінуде. Ал олқылықтың орнын толтырамыз, құрылыс компаниясын құрылысты қайта жөндеуге мәжбүрлейміз деген атқамінерлер уәдені үйіп төгіп беріп қайтып кетті. Жарас Ниязбек, Бауыржан Нарымбетов, Информбюро 31-ші арна, Алматыдан.